Бүгін Алматыда Біріккен ұлттар ұйымына мүше елдер арасында сауда-экономикалық интеграцияны арттыру мақсатында жиын өтті. Халықаралық деңгейде өткізілген жиынның мақсаты Ауғанстан мен Орта Азия елдерінің экономикалық қарым-қатынасын арттыруға бағытталған. Әлем елдері еркін экономикалық байланыс жасау үшін әрбір елдің ішкі тұрақтылығы маңызды. Сол себепті де дүниежүзі елдерінің сарапшылары Ауғанстандағы тыныштықтың сақталуы шетелдерден инвестиция тартуға мүмкіндік ашатынын жеткізді. Бұл өз кезегінде әлемдік экономика ахуалға оң әсер етеді. Сондай-ақ әлемдік нарыққа шығуда халықаралық тәжірибелерге сүйене отырып, осы арқылы Ауғанстан мен Орта Азия елдері арасындағы экономикалық сауда байланысын арттыру жолдарын анықтау шаралары талқыланды. Бұл өз кезегінде әлемдік нарықтың тынысын кеңейтіп, өзара сауда мен дамуды қамтамасыз етеді. 1998 жылы елбасының бастауымен Орталық Азия экономикалары үшін арнайы бағдарлама қабылданған болатын, СПЕКА деп аталады. Осы СПЕКА шеңберінде Орталық Азияның 5 мемлекеті және Ауғанстан мен Әзербайжан мүше елдер арасындағы сауда-экономикалық байланыстарды нығайтуға ашатын көкжиектері, жолдарын, үлкен перспективалары талқыланды.